6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Егер біз міне бұлай велосипедтерімізді біріктірсек, сайыста бірінші орын аламыз. Жүлдені біз аламыз, біз жеңімпаз боламыз. Біз біріксек, алмайтын асу жоқ. Егер біз бірінші орын алсақ, менің сағатымды бәрі көреді ғой. Қараңдаршы, бұл электронды сағат, функциялары өте көп. Ой, хабарлама келді. Әлі бірнеше бөлшек керек екен. Біз қазір келеміз. Хай! Осындай сүйкімді қоянның мына тәттіні жегісі келетін шығар, а? Мынау маған ба? Армандап отыр едім ғой. Ой, менде үлкен торт бар. Бірақ жанда емес, Османға жақын жерде. Қаласаң, жүр, соны да берейін. Әрине, жегім келіп барады. Онда менімен жүр. Жүре ғой, жүр. Торт қайда? Міне, қақ алдымда тұрсың ғой. Ой! Көмектесіңдер! Құтқарыңдар! Алуа қайда кетіп қалды екен? Велосипедтерімізді біріктіруіміз керек еді ғой. Қазір оған қоңырау шалайын. Алуа! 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 Не болып жатыр өзі? Ой, даусын дұрыс ести алмадым. Сосын байланыс үзіліп кетті. Қазір тек серп көрейін. Аудио жазбада былай делінген. Көмектесіңдер, мен ұрлап кетті. Ұрлап кетті. А, Алуан ұрлап кетіпті. Тез арада көмектесуіміз керек. Ой, полицияға хабарлау керек. Алло! Алло! Бізге көмектеріңіз керек. Біздің досымыз ұрлап кетті. Алуаны, біз ойын алаңындамыз. Я-я. Ой, олар қоңыраудың тіркелгенін айтты. Енді күтейік. Күтіп отыра беруге болмайды. Біздің досымыз да ұрлап кетті ғой. Алуа біздің қоңырауымызға жауап берді. Демек оны табуға болады. Оның сағаты бар ғой. Қамқор! Сен қоянның қайда екенін табаласың ба? Қазір сағаттың қайда екенін іздеп көрейін. Таптым. Кеттік! Алуаны құтқарайық! Мына жаққа барайық. Көмектесіңдер! Құтқарыңдар! Алуаны құтқару керек.
босап шықтым ау. Ол мені алдады. Ешқандай торт жоқ екен. Мені мына жерге қамап қойды. Енді мына жерден қашып шығайық. Достар! Міне, енді бәрің тұзаққа түстіңдер. Біз жеттік! Көргендерімді полицияға жіберіп отырғаным қандай жақсы болған. Олар дер кезінде келді. Сен бізді құтқарып қалдың. Енді бейтаныспен ешқайда бармаймын. Себебі бүгінгідей қауіпке ұрынуым мүмкін. Бөттен берген сыйлығын алуға, тіпті сөйлесуге болмайды. Оның ойында не бар екенін білмейсің. Қолы қойлау да мүмкін ғой. Бөтенмен бірге көлікке мінуге болмайды. Егер досыңның бейтаныс біреумен кетіп бара жатқанын көрсең, немесе жоғалғанын байқасаң, бірден үлкендерге айтуларың керек. Бәрінен де маңыздысы қауіпсіздік. Егер үйде жалғыз болсаң, бөтен адамдарға ешқашан есікті ашпа.